Мен номер 19 мектептің бірінші Ж сынып оқушысы Құмаров Сұлтан Абай атамыздың 175 жылдығына тақпақ арнап айтып берейін. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен ашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, емшек бекер, мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым, ойлап қой. Бес асыл іс көністеңіз: жамандық көрсең, нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз. Жақсылық көрсең, ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Келесі эстафетаны сыныпта